Сәлем, сәлем, Киінсей. Бүгін бізде қонақта Бартер. Елдос. Елдос Колобок. Рубашка. 15-20-ның арасы. 17. Мақұл, 18. 18. Менде андай Дольче Габбана, Фьючи, Фьючи, Гуччи, ондай дым жоқ. Мен сенің фигураң болса, мен алатын едім Дольче Габбана, Гуччи деген. Мына фигураға сыйғаның келсін, болды. Шорты 10 мың ары кетсе. Кроссыға, о, жаным, легендарный кроссы 3 жыл болды бұған. Неге ондай қорқып қойып? 16 700 теңгеге алдым. Носки білмеймін, 400 теңге. Трусы кимеймін мен жазда. А, қойшы. Ады, сен қаласың ғой. Может, солай ыңғайлы шығар. Трусы 4,5 теңге, ары кетсе үш төрт. А, бұл сумка подарок. Машина алдым, бегемот алдым, соған подарок. Сағат, о, сағат. Сағат 96 мың теңге. Міне қанша? Вот керек қой. 15-ші. Барлық бағасы шықты. 157 650 теңге. Молодец, молодец, молодец. Ай, балам, не істеп отырсың мына жердің бәрін шашып, а? Ай, кәмпит жеме деймін саған. Кәмпит деген денсаулыққа зиян, білесің ба сен соны? Ай, сен қазір жабысып қаласың ғой енді. Аба, білесіз ба, менің әжем 120 жыл өмір сүрген. Қалай сонда, кәмпит жеген ба? Біреудің тірлігіне вообще араласпаған. Босағада тұрма, бос ыдысты ұрма, шал кемпірді тыңда, жастарым бүгінгі. Керегені керме, босқа күле берме, өсек. И она мне говорит, что я такой красивый. О, Абеке. Короче, пацаны, не хотел эту тему начинать вообще, но придется. Короче, среди нас есть крыса. В смысле? Короче, помните, в прошлый раз в сауне отдыхали вчетвером? Ну? Нас только четверо было, больше никого и не было. И вот в тот момент у меня с кармана 10 тысяч пропало. Да, Прикинь? ты чё? Не, ну, пацаны, раз уж такой разговор. Помните, у меня на хате этот, Соньку играли? Чисто вчетвером. Ну? И вот, прикинь, Сонька пропала после нашей игры. Короче, пацаны, я не хотел говорить. Помните, вчетвером в купе Чимкент, когда поехали же? Ну-ну-ну. Вот, нас же только четверо было же. Ну да. У меня ноутбук, прикиньте, кто-то стырил. Да, ты чё? Ну, есть такая тема. Капец, нездравый. Ну и что делать теперь? I don't know what you heard about me. Е, Кобра, сағындым ғой сені. Мен де сағындым ба? Я тоже очень сильно соскучилась по тебе. А у тебя есть? Ну да, есть. Кобра, ну давай бейся. Нет, сейчас опасно. Ну ладно. Давай я сама. Все, все, все. Все, кеттік, алашамыз. Сиди дома, не гуляй, сиди, сиди. Все время теперь онлайн. Upgrade your skill, all my homies they. Біреу жөтеліп жатыр ма, не? Ай, сен ма, не жөтеліп жатқан? Бері кел, дәріні ішіп ал. Ойбай, құрсын, керек емес бізге қазір ауырып. Ішіп алшы мынаны. Мама, Витамин ішші. Немене, ішіп ал мынаны. Мама, аши, шашалып қалдым суға. Іш, іш, басты қатырма. Қағалып қалдым. Іш деймін, дәрілерді Мама, іш. суға қағалып қалдым Іш деймін. деймін саған мында. Ей, іш дәрі. Ей, сен ба? Неменеге дәрілеріңді ішіп жүрмейсің? Қанша айтамын? Мыналарды күнде ішіп жүр, жап жас болып ал. Не, демалмай жатсың. Мама, лестницадан көтеріліп келді машина. Ничего не знаю, аш аузыңды, аш. Ентігіп тұр машина. Аш аузыңды. Туй, мама, үйде отырып қой, не болды паниковать етіп? Паниковать етіп жатқан жоқпын, переживаю уже, білесің ғой не болып жатқанын. Кішкене шыдақшы, бұл да бір күні бітеді. Ана маскаңды тағып, ана антисептикті, қолыңды обрабатывать етіп жүр. Уайымдамаңыз енді. Уайымдайсың ғой енді, переживаю уже. Құдай берсе, мама. Тауға бірінші рет келген роднойың. Родной, мынау не? Самаурын қойшы. Сонда не істейді? Чай қойып ішеді. Родной, мына елкалардың бәрін жаңа жылда алып кете ма? Қумашы, родной. Родной, мен жылан шағып алды, ешнәрсе қылмай ма? Жындысың ба сен? Родной, но біраз ағып тұра берсе жылый ма? Машиналы жұмысың ба? Просто үйде жылыйды ғой. Родной, а таудың басына үшкіріне шығып, бір аяғыңмен бүйтіп тұрсаң бола ма? Жынысың ба, е? Родной, мына орманда Маугли бар ма? Қайдағы Маугли, е? Бұл жай ғана аңыз ғой, досым. Аңыз бар ма? Родной, мына жерде туалет бар ма? Любой жерде туалет қой. Осы жерге отыра берейін ба? Е, жынысың ба? Тұр, ей. Родной, мына Шыңғыс хандардың киіз үйі ма? Родной, мына гүлдерге күніге біреу су құйып кете ма? Қумаш, өзі есеп жабайы гүлдер ғой, родной. Мында жабайы Е, қойшы. Жабайы гүлдер деп. Не похуй, какой день недели, мы на карусели ненадолго засели. Наше веселье в постели с ним много жалоб, что ты. О, привет, қалайсың? Айгөркем. Ахмедияр, қуаныштымын. Әдемі қыз екенсің. Рахмет. Егізім бар еді ғой. Айсұлтан, келсей. Міне менің егізім. Айсұлтан. Айгөркем, Айсұлтан. Иә. Қуаныштымын. Қыдырамыз ба? Жүрсеңші. Иә, кет, кет, қыдырайық. Иә. Кешке бір жаққа барып отырамыз мүмкін. Иә, негізі. Иә, шөлдеп кеттім мен. Бар, су әкелші бар. Су әкелші бар. Қандай бақыт сені сүю. Қойшы, шаршап кеттім. Қайтайықшы. Мама іздеп отыр. Қайтайықшы. Сыңарына ғашық болсаң.